Pavlodar oblısındağı Ertis ormanı мемлекеттік орман табиғи резерваты елімізде аумақ жағынан Семей орманынан кейін екінші орын алатын қылқан жапырақты орман қоры. Жалпы аумағы 278 мың гектарға жуықтайды. Резерват Шалдай және Besqargay орман шарруаşılıklarından тұрады. 2023 жылы Семей мен Ertis орманында болған Алапат өрттен кейін үкімет орман шаруашылығына айрықша көңіл бөле бастады. Павлодар облысындағы ерекше қорғалатын табиғи аумақтың бүгінгі жай-күйі қандай? Бұл сауалға арнайы репортажда жауап іздеп көретін боламыз. Бұл былтыр Ertis орманы резерватында болған өрт көріністері. Сол кезде ерекше қорғалатын аумақтың 700 гектар жері отқа оранды. Өткен жылы аумағы жағынан республикада көш бастайтын көршілес Абай облысындағы Семей орманында жойқын өрт болып, оны сөндіру кезінде ресми дерек бойынша 14 адам көз жұмды. Осы бір қайғылы оқиғадан кейін елдегі орман шаруашылықтарының жыларман жайы ашық айтыла бастады. Президент пәрменмен былтыр республикалық және жергілікті бюджеттерден орман шаруашылығына 15,9 миллиард теңге бөлінді. Оған 500-ден аса өртке қарсы және күзет техникалар сатып алынды. Ал биыл қаржыландыру 3 есеге артып 52 миллиардқа жетті. Бұрын соңды мұндай қыруар қаржы орманға бөлінбеген. Бұл ақшаға да 1384 бірлік өртке қарсы техника және 921 өзгеде жабдық сатып алынды. Аталған шаралар еліміздегі жиі орман өрті болатын өңірлердегі орман қорғау мекемелерін 100%-ке дейін жарақтандыруға мүмкіндік береді. Мүдделі органдардың бірігіп жедел әрекет жасауының арқасында бір орман өртінің алаңын орташа алғанда былтырғы 97 гектардан биыл 64,5 гектарға дейін қысқартуға қол жеткізілді. Өткен жылы үкімет орманды қорғау үшін төтенше жағдайлар министрлігіне 633 миллион теңге бөлді. Қомақты қаражат техникалық базаның жыртығын жамауға берілген. Оған министрлік әуе кемелеріне 5 су шашу құрылғысын және 71 ұшқышсыз ұшу аппараттарын аламыз деген. Төтенше жағдай министрлігі 2023 жылы республиканың өрт сөндіру бөлімдерін жарақтандыру үшін 71 бірлік ұшқышсыз ұшу аппараттарын сатып алды. Сатып алынған ұшқышсыз ұшу аппараттар облыстар арасында бөлінді. Қазіргі уақытта әр өңірде көлемде кемінде 3 бірлік ұшқышсыз ұшу аппараттан берілді. Өткен жылы ұшқышсыз ұшу аппараттары 49 рет өртте қолданылды. Ал осы жылы 247 рет, оның ішінде өртте 125 рет қолданылды. Павлодар облысындағы Ertis орманы резерватының да былтырдан бері техникалар жаңарып жатыр. Көктемде 8 жаңа трактор мен патрульдік көлік алған. Енді тағы екеуіне тапсырыс беріпті. Қысқасы резерват келер жылы автопаркын 100% жаңалауға жоспар құрып отыр. Жылдың аяғына дейін, осы 2024 аяғына дейін 34 МЛПК жаңағы патрульный болады, МЛПК жаңағы өрт сөндіруге несі болады, өзінің қажеттілігін көрсетті, сондай техникалар алайын деп жатырмыз. Және қосу тағы да 7 трактор алынады. Одан кейін келесі 25 жылға, келесі жылға 32 мынау үлкен 3 кубтық жаңағы өрт сөндіру машиналарын қарастырып жатырмыз алуға. Осының бәрін алған кезде қанша пайызға жаңарасыздар? Осының бәрін алсақ, 100%-ға жаңарамыз. Өрт орманның басты жауы. Соңғы 10 жылда ерекше қорғалатын Ertis орманы табиғи резерватта 45 мың гектар қылқан жапырақты өсімдік отқа оранды. Көп жағдайда тұтанулар найзағайдың кесірінен болады. Сонымен қатар адамның фактордың да әсері жоқ емес. Жыл басынан бері Ertis орманында 38 рет өрт шығып, жалпы аумағы 4,3 гектар, оның ішінде орманмен жамылған 3,1 гектар жер жанып кетті. Осы 38 орман өртінің 33 орман өрті ол найзағайдың кесірінен, 3 орман өрті белгісіз себептерден, 2 орман өрті жаны адамдардың кесірінен болды. Былтырғы жылы осы уақытқа дейін бізде резерват бойынша 133 орман өрті тіркелген болатын. Оның жалпы аумағы 1590 гектардан асып кетті. Жалпы шығын мөлшері 227 миллионды құраған болатын. Енді былтырғы жылмен салыстырғанда биыл орман өрттерінің саны 75%-ға, ал аумағы 99%-ға азайды. Дежурный по конторам доложите обстановку. Все конторы на связи, обстановка нормальная. Биыл орманда өрттің аз болуына әсер еткен тағы бір жағдай бар. Резерват елімізде алғашқы болып ақпараттық жаңа технологиялар қолдана бастады. 277 000 гектардан асатын ерекше қорғалатын аумақта 23 мұнара орнатыпты. Ол жерде бейнебақылау камералары бар. Олар бір орталықтан басқарылады және өрт белгілері байқалған жағдайда ошағын дереу көрсетеді. Биыл резерват аумағында болған өрттердің 70% осы камералардың арқасында анықталды. Жедел орталықтағы бейне жазбалар өңірдің төтенше жағдайлар департаментінің айтпағанда министрлікпен тікелей байланысты. У них своя локальная сеть. Камералардың жеке желісі бар. Олар күн батареялары арқылы автоматты түрде жұмыс істейді. Сондай-ақ әрбір діңгек дизель генератормен қамтылған. Яғни оларға электр қуаты да интернетте қажет емес. Олар онлайн режимінде 10 минутта 360 градусты бақылап тұрады. Онымен қоса қазақ ормандарын авиациялық қорғау және орман шаруашылығына қызмет көрсету базасының да көмегі ұшан теңіз. Олар орманшылармен бірлесіп жазды күні тәулігіне 2 сағат тікұшақпен әуеден бақылап, рейдтер жасап тұрады. Өрт шығарылған жағдайда негізгі күш жеткенше әуе десанттары іске кіріседі. Өрт қауіптілік класына байланысты бізде жалпы 5 класс бар. Бірінші сыныпта міне қазіргі бүгінгі күні екінші қауіпті өрт қауіпті класы. Бұл кезде бір күн салып, бір вылеттен жасаймыз. Күніне бір рет патрульге шығамыз. Үшінші сыныпта әр күнде бір вылеттен, төртінші, бесіншіде 2 вылеттен жасаймыз. Жалпы бізде осы маусым айының 25-ші, қателеспесем 26-шы жұлдызынан бастап, 5-ші, яғни өте қауіпті өрт қауіпті класы орын алды. Орман шаруашылығында көп кездесетін проблеманың бірі кадр мәселесі. Кәсіби орманшылар аз, техниканың тілін меңгерген мамандар да жетіспейді. Білікті мамандарды табу үшін бізде Павлодар қаласының НАО Торайгоров университетімен және де Павлодар технологиялық колледжімен бірлесіп меморандум жасалған. Қазіргі уақытта бізде көбінесе орман шаруашылығында керегі колледж жүргізушілер, трактористер, сондай мамандықтар керек. Орманшылардың айлығы шайлығына жетпейді. Биыл Ертіс орманын қорғауға республикалық бюджеттен 3 миллиард 299 миллион 208 000 теңге бөлінген. Алдындағы жылмен салыстырғанда 298 миллионға көп. Резерватта 307 жұмысшы бар. Былтыр мемлекеттік инспекторлардың еңбекақысы 109 000 теңге ғана болса, биыл 2 рет көтеріліп, орташа жалақы 338 000 теңгеге жеткен. Әйтсе де депутаттар жалақының өсімі қағаз жүзінде қалып қойды дейді. 2023 жылы үмітінің күлі көк көшқан орманшылар 2024 жылы да дәл сол жағдайда бастан кешуде. Себебі аталған қаулы Батыс Қазақстан облысында, Қызылорда облысында, Арал ауданында, Павлодар облысында, Маңғыстау облысында, Қостанай облысында, Жетісу облысында орындалмады деген дерек келді. Орманшылардың ресми жазған арызы мінекей менің қолымда бар. Орманшылардың жалақысын көтерудің жүгі жергілікті бюджетке артылыпты. Ол қамбада қаржы жоқ екен. Қаулысы барда қаржысы жоқ. Мәжіліс мінберінде айтылған бұл сыннан кейін премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Сүклер жауап беріп, орманшылардың жалақы берешегінен жыл соңына дейін құтыламыз деп уәде етті. Қылқан жапырақты орманның тағы бір жауы браконьерлер. Пандемия кезінде 2 жыл орман кесуге тыйым салынған болатын. Ал 2021 жылы мораторий жойылысымен орманды балталау қайта белең алды. Табиғатты қорғау прокуратурасы 2021 жылдан бері 1100 шаршы метр орманның оталғанын айтады. Сол үшін құзырлы органның ұсынысымен Орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі комитеті тағы 4 жыл резерват аумағында ағаш кесуге тыйым салды. Мораторий 2025 жылдан бастап күшіне енеді, жаңағы январь айынан бастап 29 жылға дейін жаңағы ағаш кесуге тыйым салынады. Тек қанағы күтім жұмыстарымен жаңағы российский просек дейміз, сол жаңағы жұмыстарға ғана рұқсат берілген. Орманды қорғап қана қоймай, оны қалпына келтіру жұмыстары да резерваттың басты міндеттерінің бірі. Ертіс орманы аумағында 30 гектарға жуықтайтын тұқымбақ бар. Онда жылына 14 миллион түп көшеттер өседі. 2 жыл тұқымбақта тамырланған көшеттер өртенген орманына отырғызылады. Алайда олардың бой түзеп өсіп кетуі 60%. Сондықтан биыл алғаш рет Семей орманынан көшеттер жеткізілді. Ол жабық тамырлы болғандықтан өсім талдығы 80-90%. Биыл бірінші рет осы Семей орманымен комитет арқылы келісім шарт болып, осы жабық тамырлы көшеттерді отырғызу жоспарланып отыр. Ашық тамырға қарағанда процент өсіп кетуін келешегіне мүмкіндігі көп. Неге десеңіздер, бұның тамырының ішінде өзінің органикалық, минералдық удобрениялар қосылған. Ertis ormanı резерваты аумағында bir қатар туристік орындар да бар. Жылына 10.000-ға жуық демалушылар келіп кетеді. Орманда қызыл кітапқа кіретін аң-құстан өзге өсімдіктің 232 түрі өседі. Оның 7 түрі Қазақстанның қызыл кітабына енгізілген. Биылғы зерттеу қорытындысы бойынша бұрын соңды кездеспеген өсімдіктің тағы 15 түрі анықталды.